Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Асхана арнасы. Бүгін біз сіздермен бірге қыстың қамын жаз ойла демекші, қыс мерзіміне көкөністерімізді қатыруды бастаймыз. Барлық қатырудың әдіс тәсілдерін және де түрлі лайфхактармен бөлісетін боламын. Сондықтан да видеоны жібермей мұқият соңына дейін қараңыздар. Ал ендеше бастаймыз. Ең алдымен барлық көкөністерімізді алдын ала жуып, құрғатып аламыз. Егер де каналыма тіркелмеген болсаңыздар, дәл қазір тіркеліп, қоңыраушаның белгісін все деген батырмаға басып қойыңыздар. Сонда менің шығатын келесі видеоларымды жібермей көретін боласыздар. Ең алдымен қызанақты қатыруды бастаймыз. Қызанақты қатырмас бұрын ең алдымен ол құрғақ болуы керек. Осылай егер де сулы болса, сүлгімен сүртіп құрғатып аламыз. Және де тағы да айта кететін, мысалы сіз қызанақтан қандай өнімдерді көбірек қолданасыз, соған байланысты қатырғаныңыз абзал. Мысалы мен қазір пиццаға арналған қызанақтарымды қатырып жатырмын. Мен пиццаны көбірек қолданатын болғандықтан, осы пиццаның қызанақтарын дәл осылай зип пакеттерге арнайы қатырып жатырмын. Осы суретте көрсетілген зип пакеттердің қолдансаңыздар болады, немесе кез келген қарапайым салафан пакеттерін қолдансаңыздар да болады. Ол туралы да қазір видеоның соңында көрсететін боламын. Қалай қатыру керектігін барлығын үйренетін боласыздар. Мінекей барлық қызанақтарымызды дәл осылай салафандарымызға салып алдық. Келесі қатыратын қызанақтың түрі ол томат пастасы. Арнайы әдіспен қатыратын боламыз, сондықтан да мұқият қарап отырыңыздар. Барлық қызанақтарымызды турап алғаннан кейін мен осындай дәмін шығару үшін аскөкті пайдаланамын. Міндетті түрде пайдаланыңыздар, томат пасталарыңыз өте дәмді болып шығады. Формасы маңызды емес, үлкен бөліктерге бөліп алсаңыздар да болады. Дәл осылай қызанақпен аскөгімізді арнайы осындай блендерге салып, біріккенше, езілгенше жақсылап араластырамыз. Мінекей біздің осылай томат пастамыз дайын болды. Енді осы томат пастасын мен арнайы силиконды кекс пісіретін формаларға салып қатыратын боламын. Міндетті түрде осындай формаға құюларыңыз қажет, сонда қатқан кезде арнайы формасынан өте тез шешілетін болады. Бұл томат пастасын міндетті түрде дайындаңыздар. Кез келген сорпаға немесе кез келген жаркаға арнайы пайдалансаңыздар, тамақтарыңыз өте дәмді болып шығады. Ал қыздар, келесіде қызанақтарымызды жай қарапайым салафанда қалай қатырамыз, сол туралы бөлісетін боламын. Ол үшін мен осындай морозилканың астыңғы контейнеріне үстіне пергамент қағазын төсеп, және де қызанақтарымызды әртүрлі формада кесіп дайындап аламыз. Мен осылай сопақша формасында дайындап алдым. Барлығын осылай қаз-қатар тізіп шығамыз. Бұл ешқандай қағазға жабыспайды. Міндетті түрде осындай пергамент қағазын төсеңіздер, және де оның үстіне тағы да пергамент қағазын, және де оның үстіне тағы да пергамент қағазын төсеп қатырсаңыздар болады. Барлығын осылай тізіп шығамыз, және де міндетті түрде қызанақ емес, үстіңгі қабаттарына кез келген брокколи немесе түрлі түсті қырыққабаттарыңызды қатырсаңыздар да болады. Барлық қызанақтарымызды қаз-қатар тізіп алғаннан кейін міндетті түрде 24 сағатқа мұздатқышқа қатыруға жібереміз. Және де осындай астатықтары қалса, оны да ұсақтап қатыруға жібереміз. Ешқандай астатықты тастамаймыз. Барлығын турап, мен осындай арнайы зип пакеттерді қолданып жатырмын. Сіздер қарапайым салафандарға қатырсаңыздар да болады. Мінекей барлық қызанақтарымызды осылай дайындап алдық. 24 сағатқа қатыруға жібереміз. Егер бұрын қызанақтарыңызды қатырып көрмесеңіздер, дәл осылай қатырып көруге де болады. Мінекей барлығын дайындап алдым. Енді мұздатқышқа қатыратын боламын. Келесіде біз бұрыштарымызды қатырамыз. Менде осындай тәтті бұрыш және де жартылай ашты бұрыштарымды лағманға қатырып аламын. Міндетті түрде қандай тағамды көбірек дайындайсыздар, соған қарай қатырып аласыздар. Мен қазір барлық түрлерін көрсететін боламын. Қандай тағамға қалай қатыру керектігін барлығын көрсетемін. Видеоны жібермей мұқият соңына дейін қарап отырыңыздар. Ең алдымен сіз қандай тағамды көбірек қолданасыз, соны жақсылап ойланып алуыңыз қажет. Егер де сіздер фаршированный перецті көбірек жасайтын болсаңыздар, онда соған қарай қолданатын боласыздар. Және де міндетті түрде сіздердің осы қатырып жатқан көкөністеріңіз құрғақ болуы керек. Егер де құрғақ болмаса, онда сіздердің көкөністеріңіз үсіп кетуі мүмкін. Сондықтан да біз барлығын құрғақтай кептіріп барып қатыратын боламыз. Мінекей мен жартылай ашты және де тәтті бұрыш
бұрышымды осылай араластырып алдым. Енді барлығын осындай арнайы зип пакеттерге салып қатырамын. Сіздер қарапайым салафанға салып қатырсаңыздар да болады. Барлығын осылай салып алғаннан кейін мұздатқышқа 24 сағатқа дәл осылай қатыруға жібереміз. Келесіде мен осындай ласточка тәтті бұрыштарын қатырып жатырмын. Бұл бізде фаршированный перец жасағанға өте ыңғайлы. Сондықтан да дәл осы түрін қазір арзан кезінде міндетті түрде қысқы мерзімге алып, сақтап қатырып алыңыздар. Фаршированный перецті дәл осылай қатырамыз. Барлық ұрықтарынан алып, барлығын осылай тазалап аламыз. Міндетті түрде құрғақ болуы керек. Және артық жерлерін тастамаймыз. Оны да қазір барлығын турап қатыратын боламыз. Мінекей фаршированный перецке перецтерімізді дайындап алдық. Барлығын өзінің формасына келетіндей қайсысына сияды, осылай бірінің үстіне бірін кигізіп, арнайы салафандарға салып қатырамыз. Мен осылай қарапайым салафан пакеттерге салып, қатар-қатар тізіп, жақсылап қатырып алатын боламын. Және де бұл әрине сіздерге аздық етуі мүмкін. Мен видеоға түсіріп жатқандықтан кішкене азырақ көрсеттім. Мінекей барлығын осылай қатырып аламыз. Енді келесіде біз осылай қалған астатықтарымызды да тастамаймыз. Барлығын ұсақтап, турап, оны да салафандарға салып қатыратын боламыз. Бұл біздің көкөністерімізді ең оңай қатырудың әдісі. Және де уақытыңызды үнемдейтін боласыз. Және де ақшаңызға да кішкене эконом жасайсыздар. Дәл қазіргі арзан кезде барлығын осылай алып, қазірден бастап қатырып алыңыздар. Барлығын осылай салафандарға салып, мұздатқышқа жібереміз. Ал енді келесі біз салатқа дайындап жатырмыз. Барлығын осылай соломка түрінде дайындап аламыз. Немесе кез келген тағамға қуыруға да қоссаңыздар болады. Міндетті түрде бұл морозилкадан шыққаннан кейін жібітпейміз. Дәл осындай формасында кез келген салатқа қоссаңыздар болады. Мысалы фунчоза салатына біріншіден уақытыңды үнемдейсіз, екіншіден ақшаңызды үнемдейсіз. Және де айта кететін тағы да бір нәрсе, міндетті түрде қанша порцияны қосасыздар, сол порциясын бір салафанға дайындағандарыңыз абзал. Себебі біз бұл перецтерді разморозить етпейміз. Дәл қалай морозилкадан шығады, дәл солай қолданатын боламыз. Сондықтан да жеке-жеке қанша порциядан бір тағамға қосасыздар, сонша порциясын бір салафанға салып арнайы қатыратын боласыздар. Мысалы, мен мына порциясын лағмандарға арнайы осылай әрбірін жеке-жеке салып қатырып жатырмын. Менде мысалы 3 порцияға деп қатырдым. Келесі, мысалы сіздер сорпа дайындайтын болсаңыздар, сорпаға да арнайы осылай үлкен бөліктерге осылай бөліп арнайы қатырасыздар. Барлығын арнайы салафандарға саламыз. Мысалы, тоже сорпаға бір порциясына бір салафанға, екінші порциясын екінші салафанға салып қатырасыздар. Себебі біз бұны разморозить етпейміз. Тағы қайталап айтамын. Морозилкадан қалай шығады, солай тағамымызға қосамыз. Келесі миятаны мен осылай құрғақтай салафанға салып, морозилкаға жіберемін. Бұл бізде ташкентке шай жасағанға өте қажет болады. Келесі сельдерейдің стебельдерін қатырамыз. Стебельдерін арнайы осылай бөліп қатыратын боламыз. Бұл бізде лағманға қосқанға өте қажет болады. Барлығын осылай кесіп, арнайы салафандарға салып, қатыруға жібереміз. Ал енді сельдерейдің жапырақтарын біз қатырмаймыз, ол қатыруға жарамайды. Егер де сіздер жоқ тастамаймын, мен коктейль жасаймын, смузи жасаймын десеңіздер, онда арнайы бір салафанға салып, лақтырмай қатырып қойсаңыздар болады. Мен солай арнайы салафанға дәл осылай қатырып қоямын. Міндетті түрде құрғақ болуы керек біздің. Келесі біз аскөктерімізді қатыруға дайындаймыз. Міндетті түрде тағы да айтамын, құрғақ болуы керек. Барлығын осылай ұсақтап, арнайы контейнерлерге салып қатырып қойсаңыздар да болады. Немесе мен секілді арнайы зип пакеттерге салып қатырсаңыздар да болады. Менде зип пакетте де және де контейнерлерде міндетті түрде осылай қатып тұрады. Себебі бізде свежий көкөністер ауылды жерде көп болмағандықтан арнайы осылай қатырып қоямын. Мінекей барлық көкөністерімізді осылай дайындап алдық. Барлығын осылай морозилкаға арнайы бөліктеріне салып қатырып аласыздар. Барлығын осылай морозилкаға 24 сағатқа жібердім. Енді 24 сағаттан кейін ашып, міндетті түрде қараймыз. Мінекей 24 сағатымыз өтті. Барлық көкөністерімізді шығарып, енді арнайы салафандарға саламыз. Мысалы, мына томат пастасын дәл осылай силиконды формасынан шешіп, жай қарапайым салафандарға салып, морозилкаға тастап қатырып қоямыз.
Бұл бізде кез келген тағамды қуыруға өте қажет болады. Өте дәмді болып шығады, және де уақытыңызды да үнемдейді, және де ақшаңызға да кішкене эконом болады. Мінекей барлығын арнайы салафанға салып, дәл осылай қатырып шетінен тағамға қосып жей береміз. Бұл томат пастасын мен ең көп дайындаймын, өте дәмді болып шығады, тағамдарыңызға ерекше дәм береді, және де балаларыңыз ас көк жемейтін болса, оған да кішкене плюсын қосады. Келесі қызанақтарымызды міне осындай формасынан оңай шешіп аламыз, тез алынады, ешқандай жабыспайды. Барлығын осылай салафандарға бірінің үстіне бірін салып арнайы осылай қатыра берсеңіздер болады. Себебі біз қызанақтарымызды әрқайсысын жеке-жеке қатырып алдық. Тағы да айтамын, бұл қызанақтарда да әр порциясын бір салафанға салып қатырасыздар. Мінекей барлығын салафандарға, порцияға барлығын бөліп алдық. Барлығын осылай міндетті түрде қатырамыз. Мінекей біздің екінші ыдысымызда перецтарымыз және ас көктеріміз қатырылған, барлығын осылай сіздерге арнайы ашып көрсетіп жатырмын. Ешқайсысы жабыспаған, барлығы дара-дара жеке-жеке тұрады. Дәл осылай, мысалы, мынау миятаны кез келген шайға қосып ішсеңіздер болады. Барлық көк шөптеріміз ешқайсы жабыспаған, барлығы осылай жеке-жеке дара-дара осылай қатып шығады. Сельдерейімізде де дәл солай осылай жеке-жеке қатып тұрады. Және де біздің қатырылған ас көктерімізде бір-біріне жабыспай, осылай құрғақтай қатырсаңыздар, дәл осылай жабыспай қатып шығады. Біздің перецтарымызда бір-біріне жабыспайды. Әр порциясын міндетті түрде тағы да ескертіп айтамын, жеке-жеке осылай салафандарға салып қатырғандарыңыз абзал. Себебі біз әр тамаққа қосқанда міндетті түрде морозилкадан алып, бірден тағамымызға қосамыз. Ешқандай жібітпейміз, ерітпейміз, дәл осындай мұздай күйінде арнайы тағамдарымызға, мысалы, мына қызанақтарымызды пиццаның бетіне дәл осылай қатып тұрған кезінде қолданамыз. Ешқандай жібітпейміз, барлығын осылай қатып тұрған кезінде қолданамыз, қыздар. Және де біз бағанадан бері тек қана плюстарын айтып шықтық. Енді бұл көкөністерді қатырудың бір минусы болады. Ол бізде, егер де свет ұзақ мерзімге өшіп қалса, біздің осы қатырылған көкөністеріміз еріп кетуі мүмкін. Сондықтан да ең үлкен минусы дәл осы светтің сөнуінде. Басқа ешқандай минусы жоқ, тек қана плюсын ғана көретін боламыз. Мен сіздерге көкөністі қысқы мерзімге қатырудың әртүрлі жолдарын, әдістерін көрсеттім деп ойлаймын. Міндетті түрде менің осы әдістерім сіздердің де кәделеріңізге жарасын. Қысқы мерзімге дәл осылай жаздың арзан кезінде қатырып алсаңыздар болады. Қыстың қамын жаз ойла демекші, қазірден осы қыстың мерзіміне дәл осылай арзан кезінде міндетті түрде қатырып алыңыздар. Білесіздер, қыстың кезінде дәл осы қызанағымыз және де перецтарымыз бізде ең қымбат болып тұрады. Сондықтан да қазір арзан кезінде алып қатырып алыңыздар. Ал келесі видео сабақта мен сіздерге дәл осы баклажанды қысқы мерзімге немесе морозилкада қалай ұзақ сақтауға болады, қатыруға болады, сол туралы әдіс тәсілдермен бөлісетін боламын. Каналымды жоғалтып алмас үшін дәл қазір тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Баршаңызға рахмет. Пока-пока.